Assalamu alaikum kadirli körmen, nazarlaryňyzga Suhbat kezit xabarynyň kezekti sanyny sunamys. Kazakstanyň jaňa taryhy okuw atistemelik jagynan tolukandy kamtylgan gylymy pän dep aýtalamyz ba? Mine osy sekilde başga da soraklarga jogap beri üçin bugün studiýamyzga Memleket Tarih Institutynyň direktory, tarih gylymdarynyň doktory professor Bürkütbay Gılmanulyny çakyryp otyrmyz. Hoş geldiniz. Күні кеше ғана Астана қаласында Қазақстан тарихын зерделеу жөніндегі ведомствоаралық жұмыс тобының отырысы өтті. Осы жиыннан профессор ретінде, тарихшы ретінде қандай ой түйіп шықтыңыз? Ғалымдар ішінде ең маңызды ғалым ол тарих ғылымы сөз жоқ. Себебі ол өзі елді тәрбиелейді, адамдарға қызық, кәдімгі отанды сүйгіштік тәрбиелейтін пән ғой. Содан өкінішке қарай мына біздің осы отандық ұлттық тарихында көптеген бір қордаланып қойған мәселелер мүлдем қордаланып көбейіп кетті мәселелер. Содан осыған дейін де бірінші рет осы мәселені шешу үшін жиналған едік. Ұлттық тарихшылар ұлттық конгресі жиналды. Одан жа өздеріміздің бір семинар, дөңгелек столдарымыз болды. Бірақ осы деңгейде бұл бірінші рет болып отқан кездесу. Ал енді екіншіден осы кездесуге Қазақстан Республикасы мемлекеттік хатшысы Марат Тажының қатысуы және ол кісінің өте бір терең баяндама жасауы бұл әрине тарихшылар үшін өте бір жағынан мәртебе, екінші жағынан сөз жоқ міндет. Ал үшіншіден дәл осы кешегі мына ведомствоаралық жұмыс тобының жиналысында кеше осы ұлттық тарихымыз қалай дамиды, оның жолы қандай болмақшы, оған қандай көмек керек, ғалымдар не жұмыс істеу керек, сондай бір көптеген бір қиын және өте бір күрделі сұраққа жауап тапқандай болдық. Тіпті бір өте бір маңызды мәселе, егер де уақыт болса мен айтып кетейін, жаңағы біз осы күнге дейін мынау дәуірлеу мәселесін анықтай алмай жүрдік. Осы күнге дейін жаңағы қазақ елінің, қазақ мемлекетінің басталған жылдары, қазақ этносының қалыптасқан кезеңдерін нақты айта алмадық. Себебі әлі де болса мына бұрынғы кеңес дәуірінің идеологиясы, кәдімгі бұрынғы бір еуроцентристік дейді, сондай бір термин бар мына ғылымда, яғни Еуропа жағынан келген концепциялар ғылыми, біз соның кәдімгі ықпалынан шыға алмай жүрдік. Кеше мемлекеттік хатшы елбасы атынан кәдімгі бір жағынан ол кісі сынап өтті бізді, кемшіліктерімізді көрсетті, екінші жағынан осы тығырықтан шығар жолды көрсетіп берді деп айтар едім. Мемлекеттік хатшы көбіне қандай кемшіліктерге тоқталды? Енді бізде біріншіден жаңағы кемшілік, жаңа айтып кеткен дәуірлеу мәселесі, қазақ ұлтының қалыптасу кезеңдері, қазақ мемлекетінің күшеюі, нығаюы кезеңдері, онымен қоса жаңағы бұрынғы біздің тарихнаманың өзіндегі ғылыми концепцияларының кемшілігі, айталық еуроцентристік дедік қой, сол концепциядан біз шыға алмай қалғанбыз. Одан кейін мынау оқулықтар мәселесінде болып жатқан кемшіліктер, тіпті керек болса мынау ақпарат ағымдар бар ғой қазіргі, сол ақпараттық шайқаста Қазақстан тарихшыларының үні онша естілмейтіні, біздің еліміз, халқымыздың тарихына айтылған бір ғайбат сөздерге тойтарыс берілмей отырғанымыз ол кісі көрсетіп айтып кетті. Отандық тарихшыларымызға енді шетелдердегі мұрағаттардан дерек пайдалануға жол ашылатын болды. Сырттағы мұрағатта жатқан осы дүниелерге біздің қолымыз қашаннан бастап жете бастайды? Кеңес дәуірінде ептеп аздап баратын. Бірақ негізгі ол әкелінген артефакт дейді, ана табылған құжаттар да артефакт дейді. Олар біріншіден кәдімгі купюра ретінде келетін, кесілген, нақты емес, толық емес. Онымен қоса ол аударылып келетін. Қазіргі мына мемлекеттік бағдарлама бойынша жалпы біраз жұмыс мәдени мұра бағдарламасы бойынша жасалған еді. Айталық Қытайдан, жаңағы парс елінен біраз құжаттар келген еді. Бірақ мемлекеттік хатшы Тажының тапсырмасы бойынша қазір кәдімгі әжептәуір 23 адам қазір шетелге кетіп жатыр. Олар міндеті жаңағы сондағы құжаттарды, Қазақстан тарихына қатысты құжаттарды зерделеу, табу, әкелу және ғылыми айналымға енгізу. Шетелдің де білікті зерттеуші сарапшылары біздің енді мықты тарихшыларымыздың қатарына қосылғалы жатыр екен. Осы мүмкіндіктердің барлығын пайдаланып біздің отандық тарихшылар қандай тақырыптарға, қандай сұрақтарға жауап табуы тиіс деп ойлайсыз? Өте бір жақсы сұрақ жалпы қойып отырғаныңыз. Себебі
Тада айтып кетем, биз мына Қазақ тарихын жа бұрын нақты тере кетілмей жүрдік. Ал қазіргі мысалы ғалымдар, әсіресе мына шығыстанушы ориенталист ғалымдар бар. Солармен отырып айталық, осы Қазақстанда болған этникалық процестер, біздің халқымыздың қалыптасуы, Қазақ қоғамының кәдімгі пайда болуы, оның жа дамуы сияқты көптеген деректер өкінішке қарай. Біз әрине бір жағынан Қазақ деректерін пайдалануымыз керек, бірақ сонымен қоса өкінішке қарай көптеген дерек мына шығыс тілдерінде, араб, парсы, қытай, түрік тілінде бар. Біз олармен тығыз қарым-қатынаста, жалпы қарым-қатынас бар олармен. Бірақ қазір бұл бір жаңа деңгейге көтерілу керек, жаңа сатыға шығу керек та, және құжаттар кеңінен табылу керек, кеңінен ізделу керек. Мемлекеттік хатшының кешегі сол отырыста айтқан бір пікіріне қатысты сұрақ қойғым келіп отыр сізге. Ол кісі айтады, Қазақстанның жаңа тарихы оқу әдістемелік жағынан қамтылған толыққанды ғылыми пән деп айтуға келмейді деп, бұл пікірмен келісесіз бе? Оның орнын, олқылықты толтыру үшін не істеу керек? Кешегі айтылған сын өте дұрыс сын жалпы. Шынында да мына қазіргі қазір ана интернет, компьютерлер пайда болып жатыр ғой, көптеген жаңа бір желілер пайда болып жатыр. Сол кезде мысалы біз бұрынғы әдістермен қалып қою мүмкін емес. Айталық, бұрынғы классикалық оқулықтар бар ғой, кітаппен тұратын. Қазіргі заманда ол кешегі күн деп айтылып жатыр. Бізде тек қана ғылыми көзқарас ескірген емес, сонымен қоса мынау дайындалатын кітаптардың өзі сырты да дайындалу форматы ескірген біз мойындаймыз. Сондықтан сөз жоқ. Айталық, біз қазір енді жаңаша бір жаңа типті оқулықтар пайдалап, жаңа типті оқулықтар дайындауымыз керек. Бұлар мысалы кәдімгі бір жағынан электронды версиясы болу керек. Одан кейін былай жазылу проблемасы шешілу керек. Одан кейін былай балаларға жеткізу мәселесі деген сияқты. Сөз жоқ, қазіргі әсіресе мына батыс елдерінде қолданылатын технологиялар бар. Біз олармен жалпы танысып жатырмыз, бірақ өкінішке қарай үлгерілмей берік енгізуге. Біз соны пайдалануымыз керек. Мана өзіңіздің әңгімеңізді айтып өттіңіз, жаңағы интернетке байланысты, иә. Осы Қазақстан тарихының алдағы уақытта интернет нұсқасы жасалады деген де әңгіме болды кеше. Иншалла. Бұл дүние қашан нақты қолға алына бастайды? Мәдениет және ақпарат министрлігінің қызметкерлері келіп кетті. Екі азамат, олар мына ғылым комитетіне болды, одан біздің институтқа келді. Біз кәдімгі келісімге тұрып жатырмыз. Яғни мына жаңағы электронды версия дедік қой. Олар келген бірақ мақсат сол веб-сайтты ашу, соған жаңа берілетін құжаттар қандай, оқулықтардың түрі тұрғандай, сол мәселемен олар келіп кетті. Жұмыс басталып кетті айту керек. Басталып кетті деп айту керек. Бірақ бұл өзі оңай жұмыс емес. Бұны әлде болса мына басқа ғалымдардың қатысуымен сосын мына бар мүмкіншілікті пайдаланып отырып біз орындаймыз. Және бұл бір екі айлық жұмыс емес, бұл кем дегенде бір 6 ай, 8 ай уақыт керек. Неге дейсің ғой? Ол себебі ана кәдімгі электронды версия деген ол кәдімгі алып кітапты сала-сала емес қой, бұл хат емес қой. Оны өңдеу керек, оны жаңасын келтіру керек, оны кәдімгі әдістемелік жағын дұрыстау керек, оның суреттерін жаңарту керек деген сияқты. Ол әжептәуір жұмыс. Бірақ жұмыс басталып кетті. Бүркітбай Ғылманұлы, алтын уақытыңыз бөліп келген үшін көп рахмет. Сіздің айтып отырған мына қызықты деректеріңізбен хабардың жүргізушісі ретінде де біраз мағлұмат алғандаймын. Демек, менің көрермендерімді өзіне тиісті ақпараттарды ала білді деп ойлаймын. Көп-көп рахмет, құрметті көрермендер. Бүгінгі бағдарламамызды осы жерден аяқтағымыз келіп отыр. Бүгін бізде студияда қонақта болған Мемлекет тарих институтының директоры, тарих ғылымдарының докторы, профессор Бүркітбай Аяған болды. Ал хабарды жүргізген Нұрболат Успайұлы, сау болыңыздар.